Бүгін біз ойнауды бастаймыз. Қашып класс ойына видео қатып отыр. Чай жатыр. Ох, міне менің жерім қарай жақсы ма, достар? Бәрі ақшам бәрі. Бүгін Пеккамен шоу жасайтын боламыз. Пекка дегенде колдун, сол колдун ғой баяғы. Алтыстан бояқ қойып. Иә, жақсы, бәрі. 2 ангел және 4 Пекка алтыстан бой, стен бой. Стан бой. Пекка сұрап, Пекка. Пекканың орнына не бергенін қараңыздар. Гигант түскен ұмтылған. 3000 су. Так, көп бастап кеткен сияқты. Мә, 15-15 теңге жатыр. Бізде не жоғарыны алмаған, біздің жігіттер жоғарыны алып тастаған. Жақсы кетті. Міне. Ол голем де көтеріліп жатыр, голем жатыр. Тут так, Пеккамен атака жасаймыз. Ақшаны болайық. Сосын мына нені көтеріп жатыр? Лаборатория. Лаборатория. Не, не делаешь? Біз эликсир аш, ақша көп. Эликсир жинау керек. Кеттік. Мен Пеккамен атака жасай аламын ба, жасай алмаймын ба, онда менің шаруам жоқ, достар. Ақшасы бір байға бір шоу жасаймыз. Эликсир көп. Осыған шоу жасаймыз, короче. Эликсир көп екен. Ешім ала алмаймын деп. Мынаның несі көп екен бұлай? Черный эликсир. А мынаның черный эликсир көп екен. Маған черный эликсир қазір көп керек емес. Охо. Осы барады, достар, осыны алып көреміз. Ақшасын қараңыздар, эликсирін қараңыздар, бәрі нормально, достар. Сол жерге шауысаңыздар. Жоқ сияқты, что-то. Репост қылғанда ештеңе жоқ сияқты. Жақсы, мына жақтан кірейік, достар, өзі кіріп қойдық. Осы жақтан жіберейік те қырып. Достар, біздің біздікілер айдап кетті, айдап кетті. Мынаны қараңыздар, не шыққан. Мен білмеймін не шыққан. Біздікілер өліп қалмасын ең бастысы. Йо, достар. Йо, достар, бізден чо, то, чо, то, то, точно ұтылатын сияқтымыз. Қорқып кеттік, достар. Давай, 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 Пеккалар, құладыңдар, құладыңдар, давай, давай. Сендерге сенемін, давай, давай. Давай, молодец. Пекка, жынданғасын не болып кетер? Не болып кетер дегенде ішке кіріп ақшасының бәрін алып кетті, эликсирін бәрін алып кетті құрып. Бірақ до конца ала алмай қалдық, достар. Неге десеңіздер, себебі крепост кланынан не шыққанын бана көрдіңіздер. Ішке дамытылған дракон шықты. Ойда жоқта қонақ келіп қалған ба сияқты. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Бізге ақша керек емес, достар. Бұлар нерде бір бомбаға түсіп кетті мыналардың бәрі. Болды. 74% алып қалдық, достар. Тағы бар. Міне бір ПК, бір бірден бәрі өтеді. Тағы солай жасаймыз. Так. Бәрі бар. Біз енді бұл жолы дұрыстап 100% аламын, достар, уәде беремін. 100% аламын. Ала алсам егер, себебі ақшасы көптерде негізі былай мықтылар болады ғой. Жұлдыз қалайсың? Жұлдыз жасамаймын. Йо, күшті екен мына жер. Ақшасы 60. Эликсир, черный эликсир дегенде черный эликсир басқа күні аулаймыз. Аулаймыз деген аламыз. Аламыз дегенде шауысаймыз черный эликсир. Короче, мына ақшасы көп екен. Бірақ кіру қиын болады. Қиын, қиын. Ох, мына бір не мынаны қараңыздар жер. Дым стенасын дамытпайды ма бір не сияқты мына черты. Черты. Осындай осындай бар ғой, нубтар ма біреулер. Короче. Мына жақтан кіреміз, короче. Е, мына ішінде дым жоқ қой. Онда мынада деген сөз. Уже біліп алдық. Мына жақтан кіріп қойдық, достар. Басқа мал жоқ. Мына жақтан тазалап алайық. Сол пеккаларым болып қалмаса ол. Пекка, өлме, өлме, өлме. Саған айтамын, өлме. Мына жаққа кіріп кетті, достар, қол. Неге екенін білмеймін. Бір ангелімізді жіберіп қояйық. Йо, достар, біздің пеккалар жақсы. Жақсы қырып жатыр. Қазір әлі де өмірі көптеу. Ох, мына екі пекка өлейін деп жатыр. Өлмеңдер, өлмеңдер, давай, давай, ұшыраңдар. Өлуге болмайды сендерге. Білесіңдер ме, сендерге өлуге болмайды ғой. Йо, бәле, бір пеккамыз жоқ қалды. Жоқ қалды бір пеккамыз. Уже екі пекка қалды. Екі пеккадан істей алмайды деп ойлаймын. Мына жаққа мынаны пекка мынандай лақтырып қояйық. Ярсы лақтырып қой, ярсы. Лақтырып істей алмай қалды. Достар, мен бір жол ұзақ болдым еще. Йо, мен қуып кеттім, достар. Негізі ана жақтан сол не жіберіп қойыппын, ангел. Ангел жіберіп қоясың. Негізі қуып кеттім. Өзі енді пеккалар ана жерден жіберуім керек. Мына Акминайз деген бәрі қысқа. Так. 7000 бар бізде. 7000 қазір черный эликсир. Черный эликсир не дамытамыз? Менде деген не дамытылып жатыр. Міне мынаны екіге көтеріп тастадым. Жақсы ол. Бірақ бұл мен шауысам, мен оны ат. Бәсе білемін ғой. Көтеріп жатырмын сол. 3 күн қалды, маған неше күн қалды? 2 күн қалды. Точно 2 күн қалды. Маған да точно 3 күн қалған сияқты. Сол, достар, бүгінгі видео деген. Атака. Бізде мынаны кім үш алып тастаған. Күшті. Көріп кетейік енді немен шауыса. Валкирия. Ал хит саттым шауысыпты. Хит, достар, хит жаман. Мен де онымен шауыл жасаймын. Менде бар. Мына жақтан кіріп бірінші қабанды жібереді, бәрінің әдісі солай. Әдісі дегенде атакасы солай. Негізі. Негізі әлі валкириялар жібермей тазалап алады жан-жағын. Шайып кетті валкирия. Достар, валкириялар бәрі шайып кетті аналар. Енді кетіп қалу керек қой ана жаққа. Йо. Ешкім. Дым дамытылмаған валкириялар. Уже мына жерде бір валкирия уже қырып жатыр. Король де қырып жатыр, король өлді болды уже. Болды, өлді, достар. Валкирия әлі өлген жоқ. Оқ қалды қасқа енді келіп жатыр. Мына жақта әлі жүр. Болды, шешіп тастады корольдің. Корольдің шаруасы шешіліп қалды, достар. Мына жерде дым жоқ болып қалды. Уже қырып тастады негізі ғой. Мына жерде уақыт жетпей қалды. Мынаны қараңыздар. Уақыт жетпей қалды дегенде, уақыт деген. Жетпей қалды, иә. Әлде 100% алып тастаған ба? 100% алып тастаған сияқты, достар. 86%. Мына нелер шықты? Хо-хо. Кит болып қалды, кит. Достар, уақыт жетпей қалыпты. А жоқ, 100% алып тастапты, достар. Молодец. Біздің қыздар артық қой. Акми деген қыз ба? Так, мынаған Акми шабуыл жасапты. Бұл да Валкириямен шабуыл жасаған. Бәсе. Бірақ бұнда 8 колдун қойған. Міне, біліп алды. Осындай, осындай. Маған бана осындай шыққан сияқты, әнде құйрығынан от шығып тұрады екен. Так, ана қараңыздар. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Так, достар, өте күшті атака жасаған бұл жерде, қарасаңыз. Өзі валкириялар мықты жабысады. Көрдіңіздер, осы үшін хит қылған олар. Бәрі валкириямен шабуыл негізі былай. Бірақ уже ақшасын жетпей қалса, енді шабуыл алмай. Қырып жатыр, достар. Қырып, қырып жатыр, қырып. Короче, өзі валкириялар қырып жатыр. Міне, мына жақта да гиганттар өзін өзі шабуыл жатыр. Мына жақта болды, мықты жасаған нелер ғой. Енді КВ-ға қосқан жоқ әлі. Білмеймін, қашан қосады, қашан қоспайды, шығып кетемін сол үшін алғанын. Біздің кландарымыз бар өзіміздің. Бандит деген кланына бүйтіп шығып кетейік. Қараңыздар, 4 миллион теңге жетіп тұр, бірақ 9 деп тұр. 3 миллион теңге жетіп тұрған жоқ, бірақ 9 деп тұр. Так, ондайларға тастаймыз да. Мынаны қараңыздар, ақшаның ішінде. Алынбайды. Ақшамыз толып тұр. Эликсир де жоқ. Өткен дос. Мынаған кіре алмаймын ғой. Мынаны қараңыздар, 222-ші левел. Йо. 12 уже. Шибала. Йо, мынаны қараңыздар, достар. Бәрі не? Короче, максимальный уровень. Бірақ ол максимальный уровень емес. Бірақ ол 5-ке шейін дамытылатын еді ол. 6 болып кеткен ғой. Так, өте керемет деуге болатын адам бұл. 14. 14, 14. Мына адамға таңғалып отырмын. 12, 12, 12, анау да 12 болып деймін ғой. Так. Жерінен болса. Осы кланға кіргім келіп, бірақ кіргізбейді, достар. Кіргізбейді, неге кіргізбейді? Оның себебін бүгін табатын боламыз. Сол кланда ең кішкентайы қайсы екенін көріп көрейік қызық. Йо, дейді. А жоқ? Маған Симака деген біреу адам көріп қалды. Жерін қараңыздар, йо, тұқымдар да бар екен ғой ішінде. Былай мына адам жер шамалы, мына қараңыз, максимальный жоқ. 4, йо, голем, голем 4 үш. Мынау деген күшті ғой. 210 ескер. Үшеу, екеу, үшеу, алтау. Соның өзінде неше? 210. Мынау 7. Негізі жақсы былай. Так, сонымен сіздермен болған Нұрәли. Бүгін біз ойынды аяқтаймыз. Арнаға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз.